Исландияның Рейкьявик қаласына қауіп төніп тұр. Іргеде жатқан жанартау байыз таппай атқылап жатыр. Елдің ұлттық метеорологиялық агенттігінің мамандары жанартаудан бөлінген диоксид күкірті адам өміріне қауіпті екенін айтады. Бұған дейін жанартау 6000 жыл бойы ұйқыда жатқан, ал биыл наурыз айында қайта оянды. Төнген қауіпке қарамастан оны тамашалауға келген туристердің қарасы қалың. Олардың саны 4000-нан асты. Мен екі күн бұрын өзімнің үйлену тойымды осында ұйымдастыру үшін келдім. Ұлттық саябақта жанартаудың атқылап жатқанын естіп, оны көріп қайтайық деп шештік. Керемет көрініс.